Кеш жарық қымбатты ұстаздар, аналар және арулар. Көңілдеріңізге көктем шуағындай сезіммен нұр құйып, тағы да 8 наурыз. Халықаралық аналар және қыздар мерекесі келіп жетті. Олар өмірдің гүлі, көңілдің жыры, әр отбасының алтын діңгегі. Мынау тынымсыз тіршілік пен кең дүниенің өзі тек аналармен ашарлы. Ал дәл қазір, бүгінгі арайлап атқан таң нұрлы таңмен бірге, әрбір сәби жүрегі ана деп соқса. Бүгінгі мерекелік кешіміз аналарымызбен қатар, осында жиналған сұлу да көркем, әдемі қыздарымызға арналады. Мен қазақ қыздарына қайран қаламын, жанары жалы жаздай жайраңдаған. Қыз өсті елдің көркі деген сөзді қапысыз қалай айтқан қайран бабам демекші. Құрметті Қазақ ұлттық аграрлық университетінің арулары, қадірменді қонақтары. 8 наурыз халықаралық аналар және қыздар мерекесі құтты болсын! Сіздерді 8 наурыз халықаралық аналар және қыздар мерекесімен құттықтау үшін Қазақ ұлттық аграрлық университетінің тәрбие және әлеуметтік жұмыстар жөніндегі проректоры Дәуренбай Башанар Ақжанқызы ортаға қошеметпен шақырсақ.